Астана операның үлкен залында ұлы орыс композиторы Петр Чайковскийдің 175 жылдығына арналған мәңгілік құндылықтарды жаратушы атты концерт өтеді. Концерт симфоника циклының шеңберінде жүреді. Кеште композитордың соңғы симфониялық туындысы нөмір 6-шы симфония «Си минор», сонымен қатар Евгений Онегин, «Қарғаның мәткесі», «Йоланта» операларынан ариялар мен дуэттер орындалады. Наталья Сац атындағы орыс мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрының сахнасында «Түйме қыз ертегісі». Қоюшы режиссері Тәжікстанның еңбек сіңірген артисі Султан Усманов. «Түйме қыздың оқиғасы бәрімізге ертеден таныс. Ол әлемді танып білген соң, енді бақыттың не екенін сезгісі келеді. Келіңіздер, сүйікті кейіпкерлермен табыса отырып, балаларға қуаныш сыйлаңыздар». Михаил Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театрында «Ақмақ пен кешкі ас» комедиясы өтеді. Әйгілі француз драматургы Франсис Вейбер көрермендерге ойыншықтар, әкелер және жолы болмағандар комедияларымен де танымал. Автордың осы аталған туындылары халықтың көңілінен шыққаны сөзсіз. Вебер ойлап тапқан ақ көңіл, мейірімді, күлдіргі және әпенде Франсуа Пиньонды бәрі жақсы көріп қалады. Ал кейіндеу кімге болсын қол ұшын беруге даяр осы ақ жүрек кейіпкер, «Ақмақ пен кешкі ас» атты мысқыл мен әжуаға толы туындыда пайда болады. Қойылымды тамашалаған әрбір адам, біз осы кім біз деген сұраққа еріксіз жауап істейді. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында Қазақстан Республикасы мемлекеттік академиялық симфониялық оркестрінің «Тарихын тасқа таңбалап» атты концерт өтеді. Концерт Қазақ хандығының 550 жылдығына арналады. Дирижері Мүслім Әмзе. Наталья Сац атындағы орыс мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры өз көрермендерін ерекше ғашық таксист қойылымын көруге шақырады. Бұл классикалық жанрдағы комедияның сюжеті күрделі. Бір-біріне жақын орналасқан екі бірдей пәтерден бір мезетте екі келіншек учаскелік полицияға келіп, Джон Смит есімді күйеулерінің жоғалғаны туралы шағым түсіреді. Режиссері – Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген артисі Дмитрий Скирта. Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында қазақ өнерінің нар тұлғасы Гүлвайроза Смайылованың туғанына 85 жыл толуына орай ұйымдастырылған көрме одан әрі жалғасуда. Гүлвайроз Мансұрқызы Қазақстанның бейнелеу және театр өнерінің дамуына қомақты үлес қосқан дарынды кескіндемеші. Гүлфайруз Исмаилова мәдениет ата-аналары мәдениет ортамен қарым-қатынаста болғаннан кейін бала кезінен бастап осы өнерге бейімделген. Жалпы өзінің шығармашылығындағы басты негізгі орын алатын әйел адамдарының тақырыбындағы бейнелер. Өзінің портреттік галереяларында ұлттық киімдерді нақыштауда ұлттық әйел адамдарының әшекейлерін әр детальдарын, элементтерін нақыштығымен, дәлділігімен, ұқыптылығымен бейнелеуде ерекше орын алады. Әбілхан Қастеев атындағы өнер музейінде Қазақстанның халық суретшісі Гүлфайруз Исмаилованың 85 жылдығына арналған көрмесі өтеді. Осы көрмені тамашалауға Алматы қонақтарын, алматылықтарды шақырамыз. Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрының сахнасында КСРО халық артисі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты профессор Ермек Серкебаевты еске алуға арналған өнер фестивалінің гала-концерт өтеді. Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің мұражайында Қазақ хандығы «Ұлы даланың ұлы бейнелер» атты бейнелеу және қолданбалы өнер туындыларының көрмесі өтіп жатыр. Мұнда тұңғыш рет қазақ қоғамының тарихи және мәдени мұраларының бірнеше мұражайлық топтамасы ұсынылып отыр. Танымал қазақстандық суретші, сәулетші, зергерлер мен жәдігерді қайта қалпына келтірушілердің еңбектері Қазақ хандығы тарихын жаңғыртқан. Қазақ хандығы мен мұраларын толық зерттеу тек ел тәуелсіздігін алғаннан кейін ғана мүмкін болды. Экспозиция қойылған күмбезді залдың ішіне азаттық демі сіңіп, Қазақстан халқының бірлігі мен ұлы тұлғаларда мирас боп қалған жәдігерлер рухы асқақтап тұрғандай.